Негизи атышабыз криминалдык кинонун психологияга тийгизер зыяны көп. Бурун акелерибиз 80-90 жылдары Брюс Ли, Джеки Чанды көрүп неше түрлү трюктар жасап жүрдү кой, үстүнө ак майка менен трико кийип. Кийин казакий рекетир фильми чыгып рекет болгондор да аз эмес. Топ-топ болуп төбөлөстү, пышак чыкты, акча болуп салат. Былтыр татарлардын жаштарга арналган айгылы Слово пацана фильми жарык көрт. Ону көрсөң шыны менен ички делебеңди козгойт. Құдды бір өзіңді атаман сезініп, көше-көшеге шығып, кісі біткенге ұрынғын келеді. Сол фильмге тойды ма екен, әлде тәрбие солай ма, қайдам? Өңірдегі білім беру ұйымының бірінен шу шықты. Өткен аптада ғана әлеуметтік желіге тараған сұмдық жағдайға қатысы ата-аналардың бірі мектеп алдына келіп, наразылығын білдірді. Айтуынша, жоғары сыныптың оқушылары өздерінен кіші сыныптағы балаларға әлімжеттік көрсеткен. Масқара, сабақтан тыс уақытта әжетханаға кіргізіп, тепкінің астына алып ақша боп салайды. Соның кесірінен тіпті ұлымның психикасына зақым келді деген келіншек мектеп әкімшілігінен бассыздыққа тосқауыл қоюды талап етті. Көрейік. Әлеуметтік желіге таралған видео қаладағы нөмірі 42-ші мектепте кеше болған бейне жазбадан 7-ші сынып оқушысын өзге балалардың бірнеше мәрте ұрғанын көруге болады. Осы оқиғадан соң Аманжанның анасы сотқар жеткіншектерді жөнге салуды талап етті. Айтуынша ұлына жоғары сыныптың балалары күн көрсетпей ақша бермесе соққыға жығады екен. Кеше балам деген бет-аузы қан-қан болып келіп тұр үйге. Келдім, сразым баламды алып шықтым. Класс жетекшісі хабарласқан жоқ, маған кеште баламды теуіп, айналып, аяқ пен мұрнын қан қылып теуіп тұр балдар. Қатты, кәдімгі бір емес, бірнеше рет теуіп тұр. Ақша сұрайды балдар мектептен, 500 теңгеден, 1000 теңгеден бермесең ұрады дейді. Күніне таяқ жеп келеді екен. Мына қолдарын бәрінде синяк бар. Мені қысады күнде туалетте ұрады дейді балдар. Туалетте ұрып тұр. Сосын мектепке келдім мен. Не масқарамын, не қарап отырсыңдар? Десем, білмейміз біздер балдардың арасында не болып отырғанын дейді директор бәрі. Сабаққа ынтасы болмай қалды. Алайда сынып жетекшісі оқиғадан бейхабармын, қысым көрсеткен оқушыларды көрмедім деп отыр. Мектепте ақша жинау деген мүлдем жоқ дейді педагог. Бәрі тыныш болды, бәрі аяқ киімдерін ауыстырып жатыр. Мен көрген жоқпын, мен байқамай қалдым. Енді балдардың арасында бір-біріне сөзге келіспеушілік болады ғой, бұқтап қоятын кездер бар, бір-бірінің сөзін көтере алмайтын жағдайлар болады ғой. Солай болды деп ойлаймын енді өзім. Ондай негізі ақша сұрамаған ол оқушы. Қаладағы нөмір 42-ші мектепте 2000-нан аса оқушы білім алады. Полиция білім ошағында осыған дейін әлімжеттік көрсету деректері анықталмаған мәлімдеді. Қазір мектеп әкімшілігі мен ата-аналарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Осы оқиғаға қатысты тергеу амалдары басталды. Болған оқиға бойынша жиналыс өткізуге келіп отырқа біздер. Жиналыс, осы орын алған оқиға бойынша ата-аналармен жәбірленушісі бар. Күдіктісі бар, осы жақтан шақырып, тергеп, анықтап береміз. Қазір біздер осы жерде мен сізге бүгінгі болған нәрсені мен қазір басын ашып ештеңе айта алмаймын сізге. Ұл үшін шырпыр болған келіншек оқу ордасындағы тәртіпсіздікке тосқауыл қоюды талап етеді. Себебі үнемі таяқ жеген баласы психологиялық соққа алған.